Мемлекет басшысы мен спорт шеберлері, өнер жұлдыздары, еңбек, мәдениет қайраткерлері жиі кездесіп тұрады. Ал Ақордадағы ертеңгі болар жүздесудің жөні бөлек. Бұл жолы елбасы түрлі саланың тізгінін ұстаған қыз-келіншектерді қабылдайды. Арнайы шақырту алған олардың алғашқы легі Астанаға келіп те үлгерді. Арулардың кездесу алдындағы толқынысына тілшіміз Шынар Асанқызы куә болып қайтты. Майра Манова бүгін Атыраудан Астанаға арнайы келді. Бұл оның елордаға алғашқы сапары, әрі Қатардағы сапардың бірі емес. Ертең елбасының қабылдауында болады. Майра 4 баланың анасы, 25 жылдан бері темір жонушы болып жұмыс істейді. Жұмыстан тыс уақытта спортпен айналысатын тағы бар. Мұнайшы қыздардан құралған волейбол командасының капитаны, яғни жаны нәзік болғанымен жұмысы темірдей қаттылықты талап етеді. Оған шақыру қағазы бір апта бұрын ғана жіберіліпті. Ақорданың құрметті қонағының бірі боларына әлі де сенер емес. Бұл не себептен шақырып жатыр екен, мен өзім қарапайым жұмысшымын деген ойда болдым. Шақырғаннан кейін білдім еңбегімді бағалап жатқанын. Күнделікті біз 5 күн бойы жұмыс сағатында өзіміздің жұмыс киімімізді киіп қызмет етіп жүреміз. Мына бүгінгі күнде өзімді осындай әйел адам екенімді сезініп отырғаныма қатты қуаныштымын. Көкшетаулық Алена Юмакулова облыс орталығындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде баспасөз хатшысы болып қызмет етеді. Мектеп бітіргенде бір ауыз қазақша білмейтін қыздың қазақ тілі және әдебиет факультетіне құжат тапсырған ерлік демей көріңіз. Міне 4 жыл ішінде өзгеге тіл үйрететіндей деңгейге жетті. Қазір Көкшетаудағы мемлекеттік тілді дамыту және насихаттау орталығында да қосымша қызмет етеді. Елбасы қабылдауында болатын қыз-келіншектердің қатарында ол да бар. Ол мен үшін зор абырой, әрі ауызбен айтып жеткізгіс керемет оқиға. Қазақ тілін білу менің жарқын болашағыма жол ашты. Мемлекеттік тіл ол менің екінші ана тілім. Қазақ тілін үйренгісі келетін адамдарға тек сәттілік тілеймін. Цирк аренасында арыстан мен айқасқа түсіп жатқан бұл қарулы келіншектің есімі Тунгала Гөселбаева. Астана циркінде арыстан үйретуші болып жұмыс істейді. Еліміздегі аң патшасының тілін тапқан алғашқы әйел осы. Қарамағында 10 арыстаны бар. Тунгалақтың ұлты бурят, бірақ қазақтың келіні, тіпті оның арыстандарына дейін қазақша түсінеді. Өйткені ол бүкіл жаттығуды қазақ тілінде өткізеді. Ертеңгі мерекелік кездесу арыстанның мысын басқан келіншектің өзінде толқытып тұр. Өзім маңдайымда келген нәрсені айтатын үлкен абырой деп ойлаймын. Ол кісімен көріскен кезде бәрідер айтады, өте жақсы кісі болғандан кейін аура деп айтады ғой орысша айтқанда. Сондай аурасы өте жақсы. Елбасы қабылдауына келген 24 әйелдің 24-ті де өзінше бір әлем. Бірі алтын құрсағана, бірі мәдениет майталманы, енді бірі ғылым саласын көркейтіп жүргендер. Қысқасы, бұлардың арасында бала тәрбиесінен бастап ел басқару ісіне дейін белсене араласып жүрген әйелдер бар. Шынар Асанқызы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы.